Казахстанда уйгур халқы өте көп десек те болады. Көбінесе олар Алматы қаласы және Алматы облысында орналасқан. Этномәдени орталықтары бар. Қазақстан елінде бейбіт өмір сүріп жатырмыз. Біз барлық салт-дәстүрімізді сақтаймыз. Сол салт-дәстүр арқылы біз өзіміздің өткенімізді білемін деп танимын. Алғашқы және де академиялық театрымыз бар. Өз тілімізде шығарылатын ұйғыр авазы газетіміз бар. Бүгінгі таңда 63 ұйғыр тілінде оқытылатын мектептер бар. Біздің алғашқы тұңғыш президентіміз, яғни елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың әлемге Қазақстанның ең бейбіт ел екенін көрсеткен сол кісі. Ол кісіге біздің алғысымыз көп. Қазақстан халқы ассамблеясы ол негізгі және қайталанбас бірақ модель, ол тек қана Қазақстанда бар. Қазақстан халқы ассамблеясы атынан мәжіліске депутаттар сайланады. Ол да басқа, яғни меншікті этностарға жасалған үлкен мүмкіндік деп санаймын. Қазақстан халқы ассамблеясы тек қана мәдениет тұрғыдан этностарды дамытпайды. Ол жалпылама саясатқа араласу, немесе бүгінгі күнделікті өмірімізде біз Қазақстанның кез келген мәселесіне араласамыз. Ол әрине біздің тұңғыш президентіміз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың үлкен еңбегі. Қазақстан халқыны бүгінгі біз үшін ерекше болған халықтар достығы мейрамымен шын жүректен құттықтаймын.